Ассалому алейкум ағай, менің атым Үркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Тәуелсіздік алған тұс кімнің қазір есінде қалды. Ақсақалымыз азайып, қарасақалымыз қаусап жеткен едік. Осы уақытта бай балғандарымыз түсінде тойға Алла Пугачеван алдырып, қоныс тойға Филипп Киркоровты шақырып жатты. Аумалы төкпөлі кез болған соң ба әркім жасына жараспайтын жүк көтеріп, мақсатына жеткізбейтін арбаға мінгесіп жүрді. Саясат экономиканды бұлай ол кезде ауа райын болжаудың өзі өнбейтін істеді. Сонда әркім қарап қалмады. Қолынан келген ісін жасап бақты. Әншекеші әншінің өзі 15 жасында Бозторғайды шырылдап айтып жетімдер мәселесін жырлап кеткен. Әйтеуір қарлығаштың аузымен болсын, өртке су тасығандай әрекет еді. Сол әрекет түбінде берекетін берді. Ұлттың құйғасы өсі бәйдерігіміздің бұтақтары толысты. Айтайын дегенім, қазір де бізге сол кездегі жанқиярлық пен жанкешілік керек негізі. Соны еске салайын дегенім еді. Әлі де көп кемшілігімізден арылып, бабаларымыздың көп қасиетін қайта бойға тарту керек. Тіпті парламент сенатының төрағасының өзі твиттерінде соған үндеп жатыр. Үйлену және басқа да тойларға деген көзқарасымызды өзгертіп, оларды жаңа үлгіде өткізу туралы бақта жүріп жатқан пікірталастарды қолдаймын. Көзбояушылық, даңғазылық, ысырапшылдыққа белшеден батпай, бауырлас өзбек, түрік, түркімен халықтары сияқты ұлттық дәстүрге қарай ойысу қажет. Көбімізде қалай, өзіне ұнамайтын іспен айналысып жүрген адам міндетті түрде біреуге немесе табыс көзі болған жұмысына тәуелділікті сезінеді. Одан адамның жаны жай таппайды. Себебі ол оныкі емес, өзі қалаған іспен айналысып одан ләззат алсам дейді. Бірақ әйтеуір шешімі табылмайды. Неге? Егер бәрін тастасам, осы қадамының дұрыстығына кім кепіл болады дейді. Сондықтан жан дүниең нені, қайысты ұнатып, оны кәсіп қылуды қалайтынын біл. Қолыңнан келмейтін, шамаң жетпейтін іске жүгірме. Ал қолыңнан келіп, әлеуетің жетіп, білімің асып тұрса, алайда оны жан дүниең қаламай тұрса, тіптен жолама. Егер жан дүниең етік жамағыш болуды қаласа, ерік бер өзіңе. Мұнайшы көп ақша табады. Халықаралық бизнес абыройлы іс. Анауы анау екен, мынауы мынау екен деп табыс пен абыройды мақсат етіп, өз-өзіңді алдама. Біздің көбіміздің қателесіп жатқан жеріміз осы деп ойлаймын. Сол себепті әуелі жан қалауына ерік бер, тәуекелшіл бол. Өзіне ұнасы әрі тәуекелге бел бұсан, әрине құмарлана еңбек етесін. Ал онда еңбек қашанда жемісті дейді Ертай. Келісесіз ғой. Осы тақырыпты ары қарай қобы енді жетістік туралы айтсақ. Айтпақшы, кәсіпкер болмасаң біреуге жұмыс істейсің деген пікір қате дейді белгілі кәсіпкер Ерлан Әшім. Ешкім ешқашан біреуге жұмыс істемейді, тек өзіне жұмыс істейді. Тіпті даяшы я дүкенші болып жүрсің бе, бәрібір өзің үшін жұмыс істеп жүрсің дейді. Тек кәсіпкерді ғана жетістікке жеткен адам деп айтуға болмайды. Мықты мұғалім болса, мықты ғалым болса, мықты шебер болса, міне соларда жетістікке жеткен адамдар. Менің бір хирург досым бар. Қанша науқастың өмірін құтқарды. Менің ойымша 1000 қызметкері бар, маған қарағанда 1000 кісінің өмірін құтқарған сол адамның жеткен жетістігі көп. Сондықтан кәсіпкер ғана емес, әрбір өз ісінің шеберіне айналған, көпке пайдасы тиген кісіні жетістікке жетті дей беруге болады. Сол секілді кез келген байды жетістікке жеткен деуге болмайды. Бай екен, ал не болыпты бай болса, ол байлыққа қалай жетті? Егер бір нәрсе жасап, жұртқа пайдасын тигізіп жетсе, онда оны табысты жетістікке жеткен адам деуге болады. Енді танымға да кезек берсек, баяғыда ата-апаларымыз пештің үстіне қойып қайнататын қара шәугім мен қазіргі электр шәйнектердің қайсысымен шай ішкенді дұрыс көресіз. Өзім шәугімдегі самаурындағы шайды сағынам дейді белгілі химик Аятжан Ахметжанұлы. Себебін былай түсіндіреді. Қай ыдыста көп қақ қатады. Әрине, шәугім. Онда отынға қайнатқан қақ көп қатқан шай денсаулыққа пайдалы. Неге? Қандай су болса да белгілі дәрежеде кереметтілігі болады. Ал сол кереметтіліктегі иондар ағаш отын жанғанда түзелген көмір қышқыл газының суда еруінен қалыптасқан көмір қышқыл ионымен бірігіп, тұнбаға түсіп, қақ болып шәугім бүйіріне қатады. Ал электр шәйнекше, онда қасында от жанып тұрмаған соң кереметтікті тудырып тұрған иондар тұнбаға түспейді. Шәйнектің бүйіріне қақ қатпайды. Яғни су толық 100% тазармайды деген сөз. Енді ойлаңыз, біздің далалық мәдениетіміздің өзінде химия жатқан екен. Өміріміз химия, денсаулығымыз химиясыз болмақ емес. Хош, бүгінгі айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.